Елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Шухан Уәлиханов атындағы Жамбыл облыстық әмбебап ғылыми кітапханасында кітапхананың жаңа келбеті атты семинар-тренинг өтті. Шараға қалалық, аудандық орталықтандырылған кітапханалар жүйелерінің қызметкерлері мен сала басшылары қатысты. Бүгінде білім және әлеуметтік жобаларды жүзеге асырып, жұртшылық пен шығармашылық қарым-қатынас орнату үшін бұл кітапханада бродкастинг, коворкинг, цифрландырылған ақпараттық орталықтары ашылған болатын. Осыған орай жиын басталмай қонақтарды мекеме қызметкері оқу ғимаратының ішінен орын тепкен жаңа форматтағы оқу залдары, мұражай мен электронды оқу бөлмелерінің жұмыс тәртібімен танысып экскурсия жасады. Семинар барысында облыс кітапханаларында атқарылып жатқан маңызды жұмыстар жүйелі түсіндіріліп, осы бағыттағы жүктелген міндеттердің тиімділігін нақтылап айшықтауға баса назар аударылды. Қазіргі таңда облысымыздағы кітапханаларда ашылған 30-дан астам жаңашыл орталықтардың артықшылықтары сараланды. Бұған дейін өткізілген қызметкерлер арасындағы іс-тәжірибе алмасу жұмыстары жөнінде айтылып, олардың еңбектеріне жан-жақты талдау жасалынды. Біздердің негізгі басты мақсатымыз мына жастарды кітапханаға көп тарту, кітап оқытуға. Мына қазір жастарды тәуелді жастар, қазір компьютерге тәуелді жастарды біз кітап оқуға тарту алдын мақсатымыз. Шухан Уәлиханов атындағы үлкен рухани ошақ біз осы жерден көбінде осы жерде өтіп жатқан іс-шараларды онлайн жүйесінде, офлайн жүйесінде семинар тренингтер осындай қатысып, бізге жаңаша жұмыспен өзімізбен тәжірибемізді жиі алмасып тұрамыз. Сондай-ақ 2023 жылға дейін ауылдық жерде 41 жаңа оқу клубтарын ашу жоспарлануда. Олардың 8-і келесі жылы бой көтереді деп күтілуде. Бүгінгі таңда Әулиеата өңірінде 288 кітапхана халыққа тұрақты қызмет көрсетіп, олардың ішіндегі жалпы кітап қоры 3 миллионнан астам дананы құрайды. Айжан Әжіхан, Өміртай Ыбырай, жаңалықтар қызметі.